Хабарымыз жалғастырамыз. Шаңырақ бағдарламасы сынамалы жоба аясында тұрғындарды қолжетімді баспанамен қамту үшін жүзеге асып жатыр. Тұрғын үй 5% мөлшерлемемен 10% бастапқы жарнамен 20 жылға беріледі. Бағдарламаны бүге-шігесіне дейін Отбасы банкінің өкілдері айтып берді. Жергілікті атқарушы органдарда баспанаға кезекте тұрған азаматтар үшін керемет мүмкіндік туды. 7 сәуірден бастап шаңырақ бағдарламасына қатысуға өтініштер қабылдана бастайды. Тұрғындар пәтерлерді жаңа үйлерден, нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтерген баспаналардан және жеке құрылысшылардан ала алады. Баспананы 5% мөлшерлемемен 10% бастапқы жарнамен 20 жылға алуға мүмкіндік бар. Бұл шаңырақ бағдарламасына қатысуға мүмкіндігі бар жандар, яғни әкімдікте кезек тұрғын үйге мұқтаж кезекте тұрған азаматшаларымыз, олардың жағы доход жағынан, яғни табыс жағынан жоғарыда айтып кеткендегідей шектеуі бар, яғни бір жанұя мүшесіне 3,7 прожиточный минимум дейді, яғни күн көріс деңгейінің 3,7 еселігін құрайды. Егер цифр түрмен айтатын болсақ, 126.981 теңгені құрайтын болады. Яғни, семьяда 4 адам болатын болса, осы 126.981 теңгені 4-ке көбейтесіз, сол құралған сомадан кем жоғары аспауы тиіс. Тұрғындарды баспанамен қамту аясында әкімдікпен банк арасында Сарыарқа ауданындағы 6 үйді жүзеге асыру бойынша келісім жасалған. Олар ағымдағы жылдың 31 шілдесіне дейін салынуы тиіс. Пәтерлердің жалпы саны 504. Ал шаңырақ аясында қолданысқа берілетін пәтерлердің саны 180-ге жетті, деді банк өкілі. Барлық пәтер саны жаңағы жоғарыда айтылып кеткендегідей 180 пәтер. Бір шаршы метрінің бағасы 160 мың теңге. Бірінші типта, яғни бір бөлмелік пәтерлер саны 45, екі бөлмелі пәтерлер саны 45, және де үш бөлмелі пәтерлер саны 45. Сосын жағы бір бөлмелі пәтерлер саны 45 дегеніміз, ол бірінші типте, яғни жалпы ауданы 46.4 шаршы метрі, және де екінші типті бір бөлмелі пәтерлердің саны 45, бұнда жалпы ауданы 40.1 шаршы метрді құрайды. Өтінімдерді қабылдау 7 сәуірден 5 мамыр аралығында өтеді. Өтінімдер баспана.кз баспана порталында қабылданатын болады. Өткен жылы мемлекеттік бағдарлама аясында Отбасы банкімен 362 несие беріліп, 6000-ға жуық шот ашылды. Естеріңізге сала кетейік, бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 12 сәуірден бастап өтінімдер қабылдана бастайды. Бұл бағдарлама шеңберінде бірінші және екінші нарықтағы пәтерлерді сатып алуға болады. Несие сомасы 10 миллион теңгеге дейін қарастырылған. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат.